қазақстандықтар қандай? Қазақи тәрбиелік бар, имандылық бар. Өте көздері ашық, көкіректері ояу жандар. Ақшаны ойлап кеткен сияқты кісілер халық. Кәдімгі адамдар? Ұйымшылық жоқ бізде. Қазақ қонақжай халық. Бір-біріне мейірімшіліктері азайып бара жатыр. Жоғары көзіңдер. Қазақстандықтар ма? Арыстандай ғой. Тегін нәрсені берсе, қуана алады. Не маңызды деп ойлайсыз, маңызды нәрсе? Соғыс болмаса, сол маңызды деп ойлаймын. Бостандық қой, бәрі. Тәрбиені жақсартуымыз керек, әсіресе жастарды. Сол тыныштық қой. Адам ғой қандай нәрсе Қазақстанда. Сал дәстүріміз шығар біздің. Саналы ұрпақ мүмкін. Ең маңызды береке бірлік болу керек. Бізде атамыз және апамыз. Мен үшін сыйластық. Ұшақ жану керек, сөнбеу керек. Екі жас бірін-бірін жаманшылыққа қимау керек. Отбасылық баланс маңызды. Балашам, әбір жыл отық кәсі, біз кете берекші. Отбасында еркек маңызды. Бұл бәрі біледі, көріп тұр ғой. Қазақстанның болашағы біздің қолымызда.